Үш бақытым. Ең бірінші бақытым — халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын, қымбат бірақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым — тілім менің, тас жүректі тілімнен тілімдедім. Кей кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақытым бар үшінші — Отан деген. Құдай кім десе, Отан дерем. Оты сөнген жалғанда жан барсын ба, ойланбай ақ кел дағы отаныңа. Түтін түтет, түс, өрбі, көгере бер, немерелер көбейсін, шөберелер. Жадында ұста, жақсылық күтпегейсің, от емес, оқ сұраса менен егер. Үш бірдей бақытым бар алақанда, мені мұндай бақытты жаратар ма? Үш күн нұрын төгеді аспанымнан, Атырау.